Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Әзербайжанға ресми сапары барысында Қасым Жомарт Тоқаев пен Илхам Әлиев жеке кездесті. Мемлекет басшысы Әзербайжандық әріптесіне шақырту үшін алғыс білдіріп, бүгін қол қойылатын бірқатар маңызды құжаттар Қазақ-Әзербайжан қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтеретініне сенім білдірді. Илхам Әлиев те өзінің шақыруын қабыл алып, Әзербайжанға ресми сапармен келген үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа ризашылығын білдіріп, Қазақстан президентінің Бакуға сапары екі ел арасындағы ынтымақтастыққа тың серпін беретінін атап өтті. Аса құрметті президент Мырза, мен бүгін ресми сапармен келіп отырмын. Президент ретінде бұл алғашқы сапарым. Сапар кезінде бірқатар өзекті, өте маңызды мәселелер туралы пікір алмасу болады. Өте маңызды құжаттарға қол қоймақпыз. Сондықтан бұл сапар үлкен серпін береді екі еліміз арасындағы қарым-қатынасқа, ынтымақтастыққа. Сізге ризашылығымды білдіремін, қонақжайлығыңызға рахметімді айтқым келеді. Әзербайжанға қош келдіңіз. Әзербайжанға қош келдіңіздер. Сізді көргеніме өте қуаныштымын. Сіздің сапарыңыз табысты болатынына және Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы достық, бауырластық қатынастар жаңа жоғары сатыға көтерілетініне сенімдімін. Біз сіздің сапарыңызға үлкен мән береміз. Сапар қорытындысы өте жақсы болады деп ойлаймын. Екі жақты саяси экономикалық және мәдени қатынастарды нығайтуға, сонымен қатар дамытуға қосқан айрықша үлесі үшін Қасым Жомарт Тоқаев Илхам Әлиевті Алтын Қыран орденімен марапаттады. Әзербайжанның Физули қаласында Құрманғазы атындағы шығармашылық орталық салынады. Қазақстан президенті осындай шешім қабылдады деп хабарлады Ақорда. Мемлекет басшысы қазақ халқының атынан жасалған бұл сыйлық қос елдің достығының, бауырластығының және бір-бірін өзара қолдаудың тағы бір нышаны болатынын атап өтті. Биыл қыркүйекте өнер ордасының іргетасы қаланып, 2023 жылдың желтоқсанында пайдалануға беріледі. Орталық музыка және музыкалық аспаптар, веб-дизайн, фото және видео курстар бағытында жұмыс істемек. Сонымен қатар кілем тоқуға, қолөнерге, спорт пен хореографияға баулитын сыныптар ашылады. Илхам Әлиев Қасым Жомарт Тоқаевқа алғысын айтып, бұл Физули қаласының балалары үшін әлемдік деңгейдегі шығармашылық орталық болады деген сенімін жеткізді. Ауыл шаруашылығы саласында түйіні тарқамай тұрған түйткіл көп. Дәл қазір диқандар коммерциялық банктерге тәуелді. Дизель отынының тапшылығы да толық шешілген жоқ. Өңірлердегі кәсіпкерлер жанармайды транзиттік көліктерге құюды жөн көреді. Ал төменетілген бағамен алуы тиіс шаруалар дизель үшін ұзын сонар кезекте тұруы мәжбүр. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайловтың басшылығымен өткен отандық кәсіпкерлер кеңесінің отырысында айтылды. Саланың серпілісіне кедері келтіретін келеңсіздіктерді жою үшін енді субсидиялау ережесі де қайта қаралады. Ал талапқа бағынбаған жанармай құю бекеттері лицензиясынан бір жола айырылады. Бүгін осындай жаза түрі де қарастырылды. Бұл мәселелер жақын арада реттеледі, деді жауаптылар. Одан бөлек кей шаруалардың барлық өнімді экспортқа шығарып жатқаны айтылды. Соның салдарынан бірқатар өнімдер тапшы болып, бағаны шарықтауына әкеп соқтырып жатыр. Сондықтан үкімет басшысы тауардың бір бөлігі ішкі нарықта сатылуы керек екенін айтып, сала мамандарына тиісті тапсырмалар берді. Қазақстанда ғылыми кадрлар тапшы. Бұл жайында ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Оның айтуынша тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында 52 мыңға жуық маман болса, қазір тек 22 мың ғана қызметкер еңбек етіп жатыр. Ал кадр даярлайтын негізгі орталық университет деп саналса, бүгінгі таңда жоғары оқу орындарының 70% ғылыммен айналыспайды, дейді министр. Ендігі мақсат оларды зерттеу университеті моделіне көшіріп, жастарды ғылымға тарту. Ұзақ мерзімді, қысқа мерзімді, орта мерзімді ғылымның бағыттарын, басымдылық бағытын айқындау. Осы бүгінгі сессиямыз соған арналған. Неге десеңіз, қазіргі таңда қазақ енді отандық ғылым күнделікті салалық, өңірлік қолданбалы проблемаларды шешуге бағытталмаған. Біз ғылым өз бетімен экономиканың тұрғындарымыздың, отандастарымыздың күнделікті проблемалары өз бетімен. Осы екі нәрсені ұштастыруымыз керек. Ақша бөлінеді. Көп ақша болмаса да, бірақ ақша бөлінеді. Грант арқылы, бағдарламалар арқылы. Бірақ олардың нәтижесі
тиімді емес. Ол оны біз мойындаймыз. Негізгі жүйелі мәселе осы. Жетісу облысында парламент сенаты депутаттарының сайлауы өтті. Саяси науқанға қатысуға ниет білдіргендерді тіркеу 13 шілдеден бастап 30-ына дейін жүргізілді. Осы уақыт аралығында өңірлік сайлау комиссиясына 11 адам өтініш берген, соның 5-еуі тиісті құжаттарын толық ұсынбаған, ал 2-еуі өз еркімен бас тартты. Сөйтіп 4 кандидат сайлауға түсті. Олар Айдар Башбаев, Алиасқар Сарыбаев, Амангелді Толамисов, Берік Тынышбаев. Сайлау учаскесіне ақпараттық тақтайша қойылып, үміткерлердің еңбек жолы және өмірбаяны жазылды. Облыстық, аудандық және қалалық мәслихат депутаттарының дауыс беру нәтижесінде Алиасқар Сарыбаев пен Амангелді Толамисов көпшіліктің сеніміне ие болды. Сөйтіп олар сенат депутаттығына жолдама алды. Сенат депутаттығына Амангелді Толамисов бір жылға кетіп бара жатыр, одан кейін барып Сарбаев Қалиасқар 4 жылға кетіп бара жатыр. Хаттамалардың бәрі толтырылғаннан кейін орталық сайлау комиссиясына берілетін болады. Орталық сайлау комиссиясы өзінің қорытындысын айтады. Абай облысы атынан парламент сенатының депутаты болған азаматтардың да есімі жария етілді. Өңірден үміткер ретінде 4 адам тіркелген. Дауыс беруге облыстық, қалалық, аудандық мәслихаттардың 112 депутаты қатысты. Орталық сайлау комиссиясының алдын ала жарияланған дауыс беру нәтижесіне сенсек, Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов пен Қайнар колледжінің директоры Айнұр Арғынбекова депутат болып сайланған. Оралда Батыс су арнасы кәсіпорнының 2 бірдей қызметкері кәріз құдығындағы суға тұншығып қайтыс болды. Оқыс оқиға Исатай Махамбет көшесінің бойындағы кәріздік сорғы станциясында күндізгі сағат 11 шамасында болды. Қаза болған жұмысшылардың бірі 40, ал екіншісі 49 жаста. Олар осы жерде жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан. Алдын ала болжам бойынша құбырда кенет ақау шығып, станция ағын суға толып кеткен. Кәсіпорын басшылығы қайтыс болғандардың отбасына көмек көрсететінін айтты. Қазір құзырлы орган өкілдері қайғылы оқиғаның себебін анықтап жатыр. Кәсіпорынның 2 қызметкері қайтыс болды. Оқиғаның себебін тергеу жұмыстары анықтайды. Әзірге басқа ештеңе айта алмаймын. Апатты ауыздықтау мақсатында Зашаған ауданы мен қаланың орталық бөлігіне су беру тоқтатылды. Жұмысшылар арнайы киіммен және жеке қорғаныш құралдарымен қамтылған еді. Грузиядағы әйгілі Боржоме шатқалындағы орман өртеніп жатыр. Бұл өңірде әйгілі шипажайлар мен емханалар орналасқан. Күшті соққан желдің кесірінен от тез тарап кетті. Боржоме шатқалында орманның өртенгеніне 6 күн болды. Өрт сөндірушілер, тікұшақтар және арнайы әскери бөлімдер күні-түні тілсіз жаумен арпалысып келеді. Алайда осы уақытқа дейін өртті ауыздықтай алған жоқ. Соңғы 2 күнде күшті желден қызыл жалын тез тарай бастады. Қанша ауданға өрт тарағанын әзірше нақты айта алмаймын. Қазіргі тұста шамамен 150 гектар. Өрт түрлі бағытта тарап жатқандықтан деректер тез өзгеріп отыр. Өрт аяқталғанда ғана қанша орман жанып кеткенін білеміз. Қоршаған орта министрлігі осыдан 2 апта бұрын өрт шығу қаупі жөнінде ескерткен болатын. Ол кезде аймақта сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтерілген еді. Өрт ошағына жақын маңда елді мекендер де бар. Бірақ мамандар оларға қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Премьер-министрдің бұйрығымен сол жердегі жағдайды зерттедім. Сынғатерді бағалап, өрт сөндіруге әскер тартуды шештік. Қажетті бар техниканы жұмылдырдық. Халыққа төнген қауіп жоқ. Анау жерде алдымен шағын өрт ошағы шықты. Ал енді қаншама үлкен ауданға тарап кетті. Өрт қайдан шыққаны түсініксіз. Өйткені ол жерде ешкім жүрмейді. Боржоме шатқалы ал биологиялық алуан түрлілігімен ерекшеленетін өңір. Бірнеше шақырым қашықтықта самырсан, шырша, жалба жапырақты, қандаға және аралас ормандар бар. Шатқалда жұрт жыл бойы демалатын шипажайлар да көп. Жергілікті халық бұл шипажайларды қызыл жалынан аман алып қалу ұлттық мүдде. Үлкен жауапкершілік деп алаңдап отыр. Ал мамандар алдағы 2 тәулікте өрт ауыздықталады дейді. Наргиз Бекмағамбетова, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Боржоме.
Біріккен ұлттар ұйымының атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттігі жуық арада Украинадағы Ресей күштері бақылауындағы Запорожье атом электростанциясын барып көруі мүмкін. Қазір мәселеге қатысты келіссөз жүріп жатыр. Бұл туралы ұйым өкілдері мәлімдеді. Нысанда Ресей әскері ақпан айында басып алған. Бірақ тамыздың бас кезінде оның аумағы бірнеше рет атқыланып, жағдай шиеленіскен. Украина мен халықаралық қауымдастық Ресейге ол жерден әскерін алып кетуді сұраған, алайда Мәскеу арандатушылық әрекеттерінің алдын аламыз деген желеумен басты тартып келеді. Осыған байланысты халықаралық агенттік жағдайды өз көзімен көріп, бағалауға рұқсат беруін сұрады. Agreement is urgently needed. Біз тараптарда атом электр энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік өкілдерінің нысанды еш кедергісіз көрінуіне дереу арада рұқсат беруге шақырамыз. Сондай-ақ нысанда азаматтық инфрақұрылым ретінде қарастыратын келісімге қол қойылып, қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажет. Біз Украинадағы және басқа да атом электр станцияларына нұқсан келтірудің салдары ауыр болатынын түсінуіміз керек. Жаңа санкциялар қабылданған жағдайда Ресей экономикасының құлдырауы 2024 жылға дейін жалғасатын түрі бар. Бұл елдің орталық банкі жасап отырған болжамы осы. Ахуал ушыға түссе келесі жылы инфляция деңгейі 16%-ке жетуі мүмкін. Жалпы 2023 жылы Ресейдің ішкі өнімі қысқара береді, сонымен қатар тек 3 жылдан кейін ғана қайта өсе бастау ықтимал дейді сала сарапшылары. Биылғы жылдың 2.90-да Ресейдің жалпы ішкі өнімі 4%-ке төмендеді. Экономикалық даму министрлігінің болжамынша елге 2021 жылдың экономикалық көрсеткіштеріне қайта жету үшін бірнеше жыл қажет болады. Бұл мекеме тамыз айының ортасында жылдық инфляция деңгейін 14%-ға бағалаған, ал Росстат алтапта қатарынан дефляцияны тіркеп отыр. Дегенмен жаз маусымына қарай көкөніс пен жемістер бағасы арзандағанымен ел тұрғындары азық-түлікке кеткен шығынның едәуір артқанын айтады. Азық түлік тым қымбаттап кетті. Тоқаштардың бір орамы бұрын 20 рубль тұрса, қазір бағасы 40-тан асып кетті. Тұрмыстық техниканың бағалары қатты өзгерді, бірақ мен еш нәрсе сатып алмаймын. Дегенмен сәуір айынан бері доллар мен евро бағамы 30%-ке түсті. Инфляция да төмендеп келеді. Алайда сарапшылар бұл Ресей экономикасын сауықтыра алмайды деп ескертуде. Импорт көлемі едәуір азайғандықтан рубль күшейді. Ал тұтынушылардың белсендігі төмендеген жағдайдағы дефляция өндіріс көлемінің қысқаруына әкелуі мүмкін. Экономистердің пікірінше, ел экономикасы бірден құрдымға түспейді. Ол біртіндеп және ұзақ мерзім бойы төмендей береді. То есть формально мы видим, что экономика құлдилап, халықтың сатып алу қабілеті төмендегенін көріп отырмыз. Алғашқы жарты жылда зейнетақының нақты мөлшері 5%-ке, бөлшек сауда 9,5%-ға, көтерме сауда 18,9%-ке қысқарып, жиналатын салық мөлшері де күрт азайды. Мұнай мен газ сатудан қыруар қаражат түсіп жатқанымен экономикалық белсенділік төмендеп, бюджет тапшылығы ұлғайып келеді. Экономистер келесі жылы бұдан да ауыр болуы мүмкін дейді. Орталық банк болжамы бойынша елдің жалпы ішкі өнімі 4%-ке қысқарады, ал экономикалық даму министрлігі оны 3% шамасында болады деп болжап отыр. Бекзат Аманов, Дана Нұржан, Шахзот Камиров, Ресей, Хабар 24. Финляндия Ресей азаматтарына туристік виза беруді баяулатады. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Санна Марин хабарлады. Оның айтуынша, үкімет қазір ресейліктерге осы елдегі туған-туыстарын көруге жаңа гуманитарлық виза ашуды қарастырып жатыр. Айта кетейік, бұған дейін Финляндия президенті Украинадағы ахуалға байланысты Ресейге деген сенімін жоғалып, бұл елмен қарым-қатынас тоқтатылғанын мәлімдеген еді. Еуропаның үштен бір бөлігі биыл соңғы 500 жылда болмаған қуаңшылыққа ұшырады. Кәрі құрлықтың 17%-ы түгелдей қурап кетудің алдында тұр. Бұл туралы Еурокомиссияның бірлескен зерттеу орталығы өзінің баяндамасында айтты. Мәліметке қарағанда аптап ыстықтан құрлықтағы барлық өзендердің сулары азайған, салдарынан Еуроодақтың сумен қамтамасыз ету жүйесінде қиындық туындаған. Мамандар биыл қуаңшылықтан егістік шығыны 15%-ке төмен болады деп отыр. Әлемдегі ең қуатты зымыран айға аттануға дайындалып жатыр. SLS деп аталатын зымыран тамыздың 29 күні Орион ғарыш аппаратымен бірге көкке көтерілмек. NASA өкілдерінің айтуынша, ғарыш кемесі айға сынақ ретінде ұшырылып отыр. Жалпы еске салсақ, адамзат баласының табаны соңғы рет 1978 жылы табаны дейді. Қытай жер орбитасына Бейжің 3 бей жерсерігін ұшырды. Long March 2D
жер серігі қоршаған ортаның жағдайын бақылау және қалалық қосымшалардың жұмысын жақсарту ісіне қолданылмақ екен. Германия алдағы қыс мезгіліне газ үнемдеу үшін көмір электр станцияларын іске қоспақ. Біріншісі тамыздың 29-нан бастап жұмыс істей бастайды. Осыдан кейін резервке ауыстырылған тағы бірнеше нысанның жұмысын жандандыру көзделген. Естеріңізге болса, Германия билігі климаттың өзгеруімен күрес мақсатында 2038 жылға дейін көмір электр станцияларын толықтай бас тартуды жоспарлап отыр. Мексикада журналисті атып кетті. Кеше белгісіз қарулы топтың қолынан жергілікті жаңалықтар арнасының бірінде жұмыс істеген тілші қаза тапты. Оқиға Чильпасинго штатында болды. Қылмыскерлер Фредит Романда көлікпен кетіп бара жатқанын нысана қалған. Мәліметке қарағанда ол Герордағы шынайы ахуал деп аталатын саяси бағдарламаны жүргізген. Ол осы елдегі заңсыз есірткімен айналысатын қылмыстық топтың арасында қарулы қақтығыс жиі тіркелетін аймақтың бірі. Жалпы елде бақ өкілдеріне шабуыл тыйылмай тұр. Жыл басталғалы 15-ші журналист көз жұмды. Британиялық Макслмейер деп аталатын робот кеме тынық мұхитындағы Танго жанартауын зерттеуге кірісті. Бұл ұзындығы 12 метрде болатын су көлігінің үшінші миссиясы. Ғалымдар кемені Англияда орталықта отырып басқарады. Еске сала кетейік, Хунга Танго жанартауы биыл қаңтар айында атқылады. Ақтау көшелері қоқысқа толып барады, қала тұрғындары осылай деп шағымданып отыр. Олардың сөзінше, бүгінде туристік қаланың көркі әбден кеткен. Ал мұндай сынға коммуналдық мекеме өкілдерінің айтар өз уәжі бар. Олар халық қоқысты шығару қызметінің ақысын төлемей отыр дейді. Естеріңізге сала кетейік, осы мәселе бойынша қала әкімі Нұрдәулет Қилыбай сөгіс алған еді. Айгерім Ашықбаева мән-жайды анықтап келді, көрейік. Біз қай ғасырда өмір сүріп отырмыз енді? Ақтау бір жанарама десін. Ақтаудағы шағын ауданның біріндегі көріністі қала тұрғыны түсіріп әлеуметтік желіге жариялады. Оның айтуынша, күнде қалдығы үйіліп айналасы шашылып жатады. Шаһар жаңарудың орнына ластанып барады дейді ашынған тұрғын. Әлеуметтік желіде осыған ұқсас шағым көп. Сондықтан қаланы аралап, қазіргі жағдайды тұрғындардан сұрап білдік. Завалены были все мусорки. Жазда қалдық толып тұратын сасыған есінен терезен де аша алмадық. Ыстық күнде қоқыспен арпалыстық. Бірақ шағым көп түскендіктен бе қазір жинап жүр. Суббота, воскресенье көнесе, сонда не қоқыс деген көп, мына жер деген көбейіп кетеді. Сондай проблема болмаса, былай әйтеуір таза. Арасында мәшин бұзылып қалады, бір-екі күнге қалады. Не болды десең, айтады, мәшин осындай бұзылып қалды. Алып кетіп тұр. Жақсы болады. Техникалар ескі әрі жетпей қалатыны рас дейді қаладағы қоқыстың 80% тазалайтын Каспи оперейтинг мекемесінің басшысы. Оның айтуынша, Ақтау тұрғындарының қарызы 170 миллион теңгеден асып кеткен. Мекемеміз жабылудың алдында тұр. Қаладағы тариф арзан. Адам басына 250 теңге, оны 450 теңгеге көтеруді қалалық әкімдікке ұсындық. Себебі басқа өңірлерде 350 теңге мен 550 теңге аралығында. Техника бөлшектері шет мемлекеттен келеді. Дизельдік отында қымбаттады. Тарифті көтеруден басқа амал жоқ. 20-дан астам техникамыз бар. Алдағы уақытта қала үлкейгендіктен қосымша тағы техника алуды жоспарлап отырмыз. Демек, қала тұрғындарының 1/4-і қоқыс шығару қызметіне қарыз. Оның үстіне коммуналдық мекемелермен мүлдем шарт жасаспаған жандар да бар. Қазіргі таңда олардың үстінен сотқа арыз берілді. Мына толқын 1, толқын 2 шағын аудандарында 197 жеке тұрғын үйдің келісім шартқа, жаңа тұрмыстық қалдықтар шығарушы мекемелермен келісім шартқа тек 135-і ғана отырған. Сол себепті қоқыс жәшіктері орнатылмаған, сондықтан жаңа көшелердің бойына сол тұрғындар қатты қалдықтарын шыққан қалдықтарды тастауды. Шаралар қолдануда, полиция басқармасымен бірлесіп, қазір рейдтік жұмыстарды да жүргізіп жатырмыз тұрғындары. Жаңа айтқан есіктерін ашпайды, қаланың санитарлық тазалығымен айналысатын бізде мердігер мекемеміз бар. Сол мердігер мекеменің күшімен біздер сол жаңағы айтқан шағын аудандарда тазалық жұмыстарын тегін түрде жүргізіп жүрдік.
Осылайша әкімдік өкілдері көшеге қоқыс тастағандарға айыппұл салуды жоспарлап отыр. Ал тариф бойынша 47 төлемді көтеру көзделген. Сонда ғана коммуналдық қызмет сапасы жақсарады деп сендірді мамандар. Әйгерім Ашықбаева, Ренат Төсеулиев, Хабар 24. Жезқазған қаласындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы тек 2023 жылы аяқталады. Бұл туралы жергілікті әкімдік айтты. Аяқталмаған құрылыс жайлы бұған дейін де арнамыздың айтқан болатынбыз. Жақында әйтеуір сең қозғалды. Негізі бұл нысан биыл тапсырылуы керек еді. 320 көрерменге арналған залы, бассейні бар алып кешенінің құрылысы 2020 жылы басталған. Сол кезде жергілікті мердігер жеңіп алып, кейін өзге компания бұл шешіммен келіспей сотқа берді. Өкінішке орай қарадағы дау әлі күнге дейін созылып келеді. Жұмысты бастаған мердігер 8 айда шамамен 370 миллион теңгені игерген. Ал 2021 жылы құрылыс бір жола тоқтады. Жобаның жалпы құны 1 миллиард 703 миллион теңге. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес корпорация Қазақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өздеріне міндеттеме қабылдап отыр. Осы кешеннің құрылысын толық мен өздерінің қаражаты есебінен аяқтап қаланың коммуналдық меншігіне тапсырады. Жалпы енді бұл кешеннің құрылысы толығымен 2023 жылы аяқталатын болады. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.